Қазақстан әлемдегі ядролық қаруды жоюға зор үлес қосты. АқШ-тың мемлекеттік хатшысы Рекс Тиллерсонның Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесінде айтқан пікірінше, қарудың бұл түрінен бас тартқан мемлекетіміздің даму қарқыны да күрт алға басты. Осы алқалы жиынды көріп шыққан отандық сарапшы Анатолий Башмаков Қазақстанның алар белесі әлі де алда деп есептейді. Оның айтуынша, болашақта біздің елмен кем дегенде 3 бағыт бойынша әріптестік орнатуға болады. Ол сыртқы саясат, экономика және гуманитарлық ынтымақтастық. Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясының отырысында әлем елдерінің Қазақстанға деген оң көзқарасын анық байқады. Беделді саясаткерлер біздің елдегі ядролық полигонды жабу туралы жағымды пікірлерін айтты. Алда Қазақстанда одан да асқан жетістіктер күтіп тұр деп ойлаймын. Өйткені біздегі қалыптасқан бейбітшілік пен тұрақтылық болашақ әріптестердің қызығушылығын туғызып отыр.